Кеш арық, Ирина. Қайырлы кеш. Ирина, неге бізде осы көп жұмысшылар жалақыларын ереуілге шығып, аттандап барып, әрең алатын әдет тапқан? Өйткен олардың басқа амалы жоға айтпесе, ағайын туысқанан ұят дейтін қазақ еріктенен ереуілге шықпаса анық қой. Алайда бұл әрекеттерінен нәтиже болам өзі? Нәтиже болсын болмасын, бірақ жұмыс беруші жалақысын кешіктірген үшін заң алдында жауапқа тартылады. Толығырақ сөздің шыны керектен көрейік. Қазір өзі балалар ауырып, жағдайлар жоқ шығасын, квартирада тұрады бәрі. Бұл айналасы бір аптаның ішінде еліміздің әр аумағында жалақыларын мұңдағандар, армандары бір тірліктері де ұқсайды. Олардың әрғайсы бір-бір үйдің азаматы, асыраушысы, қорғаны, бірақ бүйтпеске амалы жоқ, оларды қиналтқан айлық. Неге біз сол жерге балық қаштырап саласың? Неге 9-дан келіп бірден салмадың? Сауыш болса. Таңғы 9-дан келдің? 9-дан келдің? Шайын түстің, тамағын түстің. Сендер сол кезден ақ салмадың, сауыш. Неге люда келдесін саласың? Сендер қарсы болдыңдар. Қолында билігі барлар, жұмыс берушілер, балық алушылар адал еңбегімізді шынайы бағаласын. Талаптарын осылай айтқан ауыл азаматтары Алматы облысына қарасты Көлді ауылының балықшылары. Бірақ тыңдар құлақ табылмағасын, үш күн бойы шықты. Еріккендерінен емес. Әйтпесе, 5 сәуірге дейін бос жүруге уақыттары да жоқ еді. Алайда лай балық науқанында, яғни балықшылардың тілімен айтқанда, қармақтары бос қайтпайтын кезеңде керісіп жатуға жағдайы жоқтын. Бірақ амалдары қалмапты. Инспекция балықшыларды қорғаудың орнына, ол келіп кәсіпкерді қорғады. Сосын балықшы қайда барады? Сағат түнгі, мен өтірік айтайын, суға кетіп қалса не істейді? Дауыл болып тұр. Сондай кәсіпкер бола ма? Бүгін бірден әкелдің жоқ. Ертең бірден әкелдің жоқ деп айтамыз дейміз, балдар ол не болды аяғында дейміз. Кредит арбасымыз, кредитті төлеуден ақшамыз жоқ мысалы. Енді сол қатты қиналып кетеміз, қатты ғибай 20-10 теңге болған іс деп үйде отырып жылағымыз келеді кейде, шындық айтқанда. Ата бабасынан бері тек балықшылықты кәсіп еткен балықшылардың бұл тобы бір кездері арал жерінен келіп қоныстанған азаматтардың үрім бұтағы. Қолымыздан теңіз жағалап қармақ салғаннан басқа кәсіп келмейді дейді. Өкінішке орай кәсіби балықшылардың қазіргі күні зейнеттегі ауыл ақсақалдары мен ақжаулықты аналарына қарап қалыпты. Осы пенсияға біздің пенсиямызға қарап отыр осы балдар. Пенсия біздің пенсиямызбен күн көріп отыр. Енді осындай жағдайды я әкім келіп, я басқа келіп шешіп беруге болады ғой. Бұл тіптен оп-оңай-ақ нәрсе. Бұның арты өте шатақ болып кетуі мүмкін. Себеп Қапшағай көлін жағалай жалғалған кәсіпкерлер балықтың бағасын тым төмендетіп жіберді дейді. Бізден қабылдайтын баға 300 теңге қазір судақтың бағасы. 300 леш, мелкий леш деген бар. Мелкий леш 20 теңге. Енді кеу жерде 30 теңге. Енді ең төменгі баға 20 теңге ғой. Сосын жаңағы средний деген бар, крупный деген бар. Крупный қанша еді? 130 теңге ме? 130 теңге. Алматыда да тағы бір кәсіпкер жұмысшыларына айлық төлей алмай отыр. Район аталатын асхананың аспаздары қыс біткенде жаздағы жалақыларында ала алмай жүргенін айтып ашынды. Мен, например, 54-те менде жұмыс істеймін, балашам бар, квартирада тұрамын. Ипотекам бар үйім, екі кредитім бар. Қалай мен төлеймін, қалай мен күн көремін? Ыстықта тұрамыз мысалы, біздің ауырған сырқағанымызға ешкім қарамайды. Даже қолымызды кессек, біз йод таппаймыз осы жерден. Сондықтан мінекей бастықтарымыз бүгін өзі қашып кетіп отыр. Құр обещать етеді, жаңа уәде береді. Құрғақ уәдемен бізді тойдырып бітірді. Ал бұл Жамбыл облысындағы сым темір өндіретін серіктестіктің жұмысшылары. Үш айдан бері айлық тимеген. Күн қабишет, уәде, бір апта, үш күн. Екі күн, үш күн береді. Осымен келатырқшы, уже марттың төрті соңғы мұны қабишет етті. Алдағаннан басқа шын келеді. Декабр айының айлығын береміз деген бізге. Бүгін бәріміз келіп тағы да ақша жоқ деп тұр. Міне, бұл жұмысшылар да өздерінің адал еңбек маңдай терінің өтеуін ала алмай жүр. Соңғы үш айымыз айлық алмадық. Балалардың саны бізде строительный жаңағы 25 балымыз. Ал жаңағы алмаған механиктер бар, жаңағы водительдер бар, сварщиктер бар. Олармен қосқанда 50-дей болады.
Үйіне барғанда баласының бетіне қарауға ұялатын бұл кісілердің саны 50, жалақысыз жүрген жамбылдықтардың саны 150. Балықшылар да осы шамалас, айлықсыз жұмыс деген аспазшылар да аз емес. Яғни осыншама отбасының бюджеті тәуелді басқа адамдар, яғни жұмыс берушілер бір ай емес, екі ай, үш ай, тіпті алты айға дейін жұмысшыларын айлықсыз жұмысқа жеткенде не ойлап жүрді, себебі не, қалай ақталады, ал кәсіпкерге кіріптар балықшының балығының бағасының бір келге местігіне кім жауапты? Жұмысшының жалақысын кешіктірген жұмыс беруші қандай жазаға тартылады? Таяуда Тараздағы жалақы дауы оң шешімін тапты. Үш айдан бері Таразсталь серіктестігінің жұмысшылары ереуілдерінің ертеңінде айлықтарын алыпты. Кеше біз айлықты екі айдың январь-февральдің айлық 100% төлеп тастадық, ешқандай қара жұмыстардың алдымызда жоқ. Ал алматылық аспаздардың мәселесі шешілмеді, және қай күні шешілетінде белгісіз, өйткені компания банкротқа ұшырау алдында. Это связано с тем, что компания сейчас находится на грани банкротства, и мы планируем прекратить деятельность. Почему? Потому что начиная с декабря месяца наши продажи упали в два раза. Ал жұмысшылардың талабын орындамаудың арты заң алдында жауап беруге әкеледі, дейді Республикалық Еңбек Конфедерациясы, Республикалық қоғамдық бірлестігінің бас хатшысы Мұрат Машкенов. Бүгінгі таңда әкімшілік кодексте, қылмыстық кодексте арнайы заң талабы бар. Мұны көп жұмыс берушілер немесе жұмысшылар біле бермейді. Бірақ ескергеніміз абзал, яғни еңбек шиеленісін қоздырған үшін тіпті нәтижесі жұмысшылардың ереуілге шығуына сеп болған жұмыс беруші қылмыстық жазаға тартылады. Ол үшін жұмыс берушінің 3 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Мұрат Мырза өкінішке орай көп компанияларда ұжымдық келісім шарттың жоқтығынан алайды. Сол себепті де соңғы уақыттарда жұмыс берушіге күштік құрылымдар арқылы әсер ететін әдет таптық, дейді. Бірақ бұл мәселені шешудің заңды жолы бар. Еңбек заңына сүйене отырып жалақысын кешіктірген жұмыс берушіні сотқа беруге болады екен. Алайда онсыз да бірнеше ай жалақысыз жұмыс істеп келген жұмысшының сот орындарына жүгіріп жүруге құлқы да қауқары да жоқ. Жұмысшыларының жалақысын кешіктіріп жатқан Алматыдағы Гарантстрой Эталон жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 2-3 күнде бұл мәселені шешетінін айтып уәде берді. Бұл туралы бізге АОСФ аудандық прокуратурасының өкілдері мәлім етті. Ал балықшылардың ереуілге шығуына себепші болған балық бағасында өзгеріс болмайтын секілді. Өйткені кәсіпкерлер балық бағасын көтерсек, кесірі өзімізге тиеді, дейді. Себебі Ресейге жөнелткен балықтарына сұраныс болмай тұрған көрінеді. Ал біздің қолымызда бар мәлімет бойынша дәл бүгінгі дейін республикамызда соттың шешім шықса да 375 миллион теңгеге дейін жалақы қарызы әлі қайтарылмай отыр. Бүгінгі айтпағым осы.